Сәлеметсіздер ме, 9 сынып оқушылары? Бүгінгі видеомызда физика пәнінен 2-ші тоқсанға арналған динамика негіздері бөлімі бойынша жиынтық бағалау жұмысын орындайтын боламыз. Бұл бізде бірінші нұсқасы, екінші нұсқасы да каналда шығатын болады. Жалпы динамика негіздері бөлімі бойынша жиынтық бағалау тапсырмалар саны 5, яғни 5 тапсырмадан тұрады. Бірінші тапсырмадан бастайық. Суретте жіпке ілінген жүктің астындағы жағына жіп байланған. Бірінші суретімізде жүк ол дөңгелек, дөңгелектің астында жіп байланып тұр. Жүкшеге күш түсіргені төменде берілген. Ал екінші суретімізде адам қолмен тартып күш түсіріп жатыр. Бірінші тапсырмада екі тапсырма берілген. А тапсырмасы: егер жүкшеге біртіндеп күш түсіре бастаса, қай жіп үзіледі? Төменгі ме, әлде жоғары жағындағы ма? Егер біз біртіндеп күш түсірсек, онда күшіміз жоғарғы жағындағы жіпке көбірек түседі де, жоғары жағындағы жібіміз үзіледі. Сонда А тапсырмасында жауап жоғарғы. Б тапсырмасы: егер жүкшеге бірден күш түсірілсе, қай жіп үзіледі? Төменгі ме, әлде жоғарғы жағындағы ма? Егер бірден жіпті тартатын болсақ, қолымыздың күші астыңғы жіпке түседі, яғни жауап төменгі. Келесі екінші тапсырма: көгалды қиятын машинаға сырттан әсер ететін күш 51 ньютон, ал машинаның массасы 24 кг. Көгал мен машинаның табаны арасындағы үйкеліс күші 10 ньютон. А тапсырмасында: шөп қиятын машинаға әсер ететін күштердің бағытын салып көрсетіңіз. Үйкеліс күшіміз бізде әрқашанда кері бағытта бағытталады. F үйкеліс күшіміз тең 10 ньютон. Енді сырттан әсер ететін күшіміз 51 ньютон. Яғни мына адамның көгалды қиятын машинаға түсіретін күші F тең 51 ньютон. Ал бағыты оң жаққа бағытталған. Ол А. Енді Б тапсырмасы: шөп қиятын машинаның алатын үдеуі қандай? Ол үшін берілгенін жазып аламыз. Күшіміз берілген, үйкеліс күші және масса берілген. Үдеуді табу керек. Үдеуді біз Ньютонның екінші заңы арқылы анықтаймыз. Оның формуласы F тең ma. Күшіміз белгісіз болып тұр. Күшімізден болады мына күштен, яғни тарту күшінен үйкеліс күшін аламыз. Себебі екеуі бір-біріне қарама-қарсы бағытта. Мамыз тең болады F минус F үйкеліс күші. Енді осыдан үдеуімізді тапсақ болады. Үдеу табу үшін F алынған F үйкеліс күші бөлінген масса формуласы. Енді осыған сан мәндерін қойып есептейік. А тең F болады. Бізде 51 ньютон азайтамыз, үйкеліс күші 10 ньютон. Оны бөлеміз 24 килограммға. 51-ден 10-ды алсақ 41, 41-ді 24-ке бөлсек 1,7 метр бөлінген секунд квадрат. Сонда жауабы үдеуіміз 1,7 метр бөлінген секунд квадрат. Келесі үшінші тапсырма: тарту күші 15 кН болатын жүк көлігінің артындағы тіркемеге 0,3 метр секунд квадрат үдеу береді. Егер сол тіркемеге келесі бір жүк көлігі 60 кН болатын тарту күшін түсірсе, тіркеменің алатын үдеуін анықтаңыз. Берілгенін жазып алайық. Тарту күшін хбж-ға келтірейік. Ол кН-мен берілген, ода оның 3 дәрежесі бар. 15 көбейту оның 3 дәрежесі ньютон болады. Ал 60 кН-ымыз 60 көбейту оның 3 дәрежесі ньютон. Енді А2-ні табу үшін Ньютонның екінші заңы формуласын қолданамыз. Ньютонның екінші заңы формуласын F1, F2 үшін жазып алайық. F1 тең ma1, ал F2 тең ma2. Осы жерден біз m-ді тауып аламыз. M-ді табатын болсақ, F1 бөлінген A1 болады. Ал F2-дегі M-ді табатын болсақ, M тең F2 бөлінген A2 болады. Енді массалары тең болғандықтан екеуін бір-біріне теңестіреміз. F1 бөлінген A1 тең F2 бөлінген A2. Енді бізге осы жерден А2-ні табуымыз керек. A2 тең F2 көбейтілген A1 бөлінген F1.
Ал енді осыған сай сан мәндерін қойып есептейміз. Эффектіміз бізде 60 көбейту 10-3 дәрежесі ньютон. Дюйміміз А 1,0,3 метр бөлінген секунд квадрат. Бөлінген F1 15 көбейту 10-3 дәрежесі ньютон. Осыны есептесек, 10-3 дәрежелері қысқарып кетеді. 60-ты 0,3-ке көбейтіп, 15-ке бөлсек, шығады бізде 1,2 метр бөлінген секунд квадрат. Сонда жауабы А2-міз, дюйміміз 1,2 метр бөлінген секунд квадрат. 4-ші тапсырма. Суретте үстел үстінде жатқан А денеге жіп арқылы екінші бір Б денені ілгені бейнеленген. А денені 5 метр бөлінген секунд квадрат үдеумен Б жүгінің салмағы әсерінен қозғалады. Егер А дененің массасы Б дененің массасынан 2 есе аз болса, Б дененің салмағын анықтаңыз. Үйкеліс күшін ескермеңіз. Ең алдымен берілгенін жазып аламыз. Енді екі дененің де келу күшінің формуласын жазамыз. А денесі үшін келу күшінің формуласы Т тең ма көбейтілген А болады. Ал Б денесі үшін ауырлық күші формуласын жазамыз. F ауырлық тең Б көбейтілген А. Енді бізге В денесінің салмағын табыңдар деген. Төмен қарай бағытталған кездегі салмақ формуласын жазамыз. Төмен қарай бағытталған кезде салмағымыз Б тең болады G минус G минус А. Енді осы формула қойып есептейміз. Б бізде 2 Аға тең G жуық шамамен 10 метр бөлінген секунд квадрат. Үдеуіміз 5 метр бөлінген секунд квадрат. Енді осыны есептейік. 10-нан 5 алсақ 5. 5-ті 2-ге көбейтсек 10 ма. Сонда жауабымыз В денесінің салмағы 10 маға тең екен. Яғни 10 есе үлкен. Келесі соңғы 5-ші тапсырмамыз. Суретте ауасы бар түтік ішінде тасталған қағаз қиындысы мен тыйым бейнеленген. Егер түтін ішіндегі ауаны сорып, түтікті керісінше аударса, қағаз қиындысы мен тыйым қалай қозғалады? Жауапты түсіндіріп жазыңыз. Егер мына түтікші ішінен ауаны сорып алатын болсақ, дененің салмақтары бір-біріне тең болады. Енді керісінше аударған кезде ауасыз кеңістікте, яғни вакуумда денелер бірдей қозғалады. Яғни бұл екеуі бірдей уақытта түседі. Сонымен жауабымыз ауасыз кеңістікте салмақтары бірдей және бірдей үдеумен құлайды. Яғни екеуі де бірдей уақытта түседі. Бұны бізде Исаак Ньютон зерттеген. Осымен бұл жұмысымыз аяқтады. Бұл видео динамика негіздері бөлімі бойынша біржібінің бірінші нұсқасы. Каналда екінші нұсқасы да шығады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басып кетіңіздер.